Жерде Генуя империя деп жазылып тұр, автострада. Қазір біз Рива Лигуре дейтін қаланы өтеміз Италияда. Өтеміз ба или уже ішіндеміз? Жоқ, өтеміз ғой. А, Борго Маринара. Иә, ане точкасы получается. Рива Лигуре, Міне. Генова империя, да? Не, Рива Лигуре дейтін қалаға, не, точка біз, ол алда, міне, қазір. Ауа райы бүгін 34 деді ма, иә? Иә, бүгін 34, өте ыстық. Иә, қазір 31 көрсетіп жатыр машинаның ішінде. Жел плюс. Камера контроля проезда на красный свет. Осындай кішкентай қалалар өте көп, портовый, үлкен қалаларға дейін. Италияның үлкен қалалары Рим астанасы. Потом Милан, Милан. Венеция деген. Венеция. Иә, иә, сосын ең қайықпен. Содан кейін Пиза, Пиза. Да, Ватикан деген, ол Римнің ішінде. Иә, тоже жеке О, мемлекет. Лидл. Мінекей, Лидл, ол Европадағы тоже Германияның, немецкий, получается, неміс, получается, анау мынау магазині, Алди сияқты күшті сондай магазиндер, арзан болады бағалары, нормально. Хотя Лидлда особо алған жоқпыз да, в основном біз Алдида и, ну, Польшада Бедренка анда болды, Запка, ол круглосуточный сол. А так Ашан бүкілін жаулап алды, получается, бағаларымен. Сол үшін ол обороттары да үлкен. Ол қазір интернетте жазып жатыр, өйткені это то, что санкцияларды не то что істеген жоқ Ресейге, а көмектесіп жатыр да даже өзінің доходтарынан. Вот білеміз неменеге көмектесетін, анау операция деген соғыс туралы. Сол енді ол қу ма, өтірік пе, өтірік емес пе, білмейміз, бір интернетте жазылған. Жарайды, біздің мүмкін мұршамыз или ақылымыз жоқ, иә, оған. Біз жайдан жай өзіміз дегендей жүріп жатырмыз Италияның ішінде. Қалай, hola, а, чао, yes, чао. А, чао, да, чао олардың. Иә, біз қараған жоқпыз че то Франциядан буэнос ди, а, Испания, буэнос диас. Қазір знаю. Қарау керек. А, bonsoir, bonjour. А, buongiorno, хер, buongiorno, да? Қазір қараймыз. Кеше де анау 10-шы «Форсажды» көргенбіз, сериалды. Сериал уже сериал ретінде өтті. Индийский сериал уже өтті. Сияқты түсіріп жатыр. Андай тоғызыншы частьта, бөлімде олар уже и космонавттар болды, анау екі африканецтер. Чао. Лода Грейс. Привет, чао по-итальянски. Енді қазір незаконченный 10-шы часть «Форсажа». Уже сериал там, уже бір бөлімде, сегізінші бөлімде уже бір бетте, получается, на каждом лице вот так фиксируется уже, как в индийских сериалах прям, да? Так что «Форсаж», это как это называют? Трилогия ма, бірдеме сондай. Блин. Так, біз қай жерде кетіп барамыз? Қазір мен қарайын. Мынау кепканы сондай лайфхак. Кепка маған да емес уже. Сотканы жауып жатыр. Сотканы жауып жатыр. А, қазір Санто Стефано аль Маре деген Камера контроля скорости. Қалашықты өтеміз. Қалашық. Микро сондай кішкентай Nissan Микро. Бізде А, и Италия ғой, Италия, и. А, все, мынау, значит, Италия. Біз польский номерлармен жүреміз. ПЛ, Иә, бізде ПЛ. әне Д бар. Д ол так и не поняли біз. Д ол немене? То ли Deutsch, Жоқ, наверное, Дания шығар. может, Deutsch, Дания. German. А? А? Germany. German. А, да, вот именно Germany, G, да? Вот именно. Бірақ та біз G көрмедік, иә? Да, почему? Потому что Вообще біз көрмедік. Проехали. Біз Германия. Жоқ, біз Францияда G-ні көрген жоқпыз вообще. Франция мен Испанияда мен Ж деген әріпті көрген. Значит, Даниядан келе береді. Денмарктан. Денмарк, Даниядан келе береді. Да? Анау. Иә, Ниццада. Тілі? Да, Ниццада болды, да? Это, анау, пацандар, да? А, бірақ та олар немісше сөйлейді, иә? Немесе, ну, Данияда немесе сөйлейтін шығар, мен білмеймін. Может, да. Бірақ та мен Д, ой, Германиядан Ж деген әріпті А вообще көрдік па, вообще білмеймін. Мен көрген жоқпын. Вообще көрмедік, да? Германиядан келмейді деген сөз, значит, наверное, Францияға. Өздерінің демалатын жерлері шығар, бар шығар, кім Иә. біледі. Хотя, ну, Францияда вообще күшті жерлер. Солай Франция, қарасаң, Францияның табиғаты енді сұлу, иә, әдемі. Италияның да табиғаты, блин. Өте әдемі. Ну, Иә, достар, келесі қала бізде Санта Стефано аль Маре. Біз Вот ол империя. Қаладан өтіп кеттік біз. А, Лоренцо, вот. А. Уже өтіп кеттік. Міне империя А. кіріп жатырмыз. Уже империя болды екен. Иә. Сосын Әнекей. Чипресса дейтін қала Мінекей, бар. мінекей табличка. Стефано Альмаре. А, империя. Вот Альмареге өтіп кеттік па или вот бұрылыс болды жаңа ғана. Өтіп жатырмыз. Әне үстіне қарасаңыздар, ана жерде вот үлкен трасса, вот прямо параллельный трасса өтіп жатыр. То есть конкретно платный трасса оларда, наверное, прям күшті жүретін шығар скоростьпен. Ол кім торопится етеді, бірақ ақшаны кетіреді. Это там кімге фирма төлейді. Иә, сондай ақ. Дальнобойщиктар жүреді. Енді біз дальнобойщиктар емеспіз. Біз саяхатшылармыз. Саяхатшылармыз. Көлік үстіндегі. Ну, өзімен Көлік өзі. ішіндегі.